Казан қайырымдылық айы. Осы орайда жастар саясаты мәселелері басқармасының бастамасымен атыраулық еріктілер қарттар үйіне барды. Басты мақсат қарияларға жылулық сыйлап, көңілдерін көтеру. Қарттар үйінде қазан айы басталғалы дамыл жоқ. Күн сайын қайырымды жандар келіп, көмектерін аямауда. Осы орайда атыраулық еріктілерді ақжаулықтылар мен ақсақалдылардың денсаулықтарын сұрап, көңілдерін көтеріп бар қайғы мұңды бір сәт ұмыттыруға тырысты. Мақсат қарлығаштың қанатымен су сепкендей болса да жылулық сыйлау. Біргеміз қамқор жалпы ұлттық еріктілер жобасының жалпы мақсаты жалғыз басты қарияларға қарттар үйіне көмек көрсету. Біздің бүгін жобамыздың үшінші күні. Қарттар үйіне қайырымдылық концертпен келіп жатырмыз. Жалпы бүгін Қазақстан бойынша ден инвалидтің күні, мүгедектер күні. Сол күнге орай міне концертті осы жақтан бастап жатырмыз. Және де жалпы осы жобаның мақсатында жалғыз басты қарияларға көмек көрсету, аулаларын тазалау деген сияқты жұмыстарымызды атқарып шықтық. Мұндағы қызмет алушылардың көздерінен сарғайған сағынышты өзекті өртеген өкінішті сезіндік. Бір ұққанымыз, олар күнделікті күйбен өмірден сәлде болсын түрленетін, осындай мерекелік күндерді аңсап, көңіл бөлінгенін асыға күтеді. Осынан өткізетін шара жастырға алысымыз реміз. Осынан келіп тұрып. Бүгінде орталықта 85 адам бар. Оларға қамқорлық жасау қоғамның ортақ міндеті. Әсіресе қайырымды қазан айында көмек қолын созар жандар еселенсе игі. Бүгін міне осы қазан айында мекемемізде қызмет алушыларға арналған шарамыз өтіп жатыр. Осы қазан айы қайырымдылық айы болып саналады. Қазанның 1-ден 30-ы аралығында кеше 1-ші қазан күні де жақсы мерекелік шараларымыз болып өтті. Бүгінде міне қаламыздағы жастар саясат басқармасының қолдауымен бүгін жақсы шарамыз өтіп жатыр. Еріктілер келіп осы қарттарымыздың қызмет алушыларымызға арнап таңғы жаттығу жұмыстарын жасатып, ән шашуларын ұсынып жатыр. Бұл еріктілерге көп-көп рахмет айтамыз. Әрқашанда осылай қарттарымызды елеусіз қалдырмай, осындай атаулы күндері келіп, ниеттерін білдіріп жатқандарына көп-көп рахметімізді білдіреміз. Шара барысында өнерпаздар әдемі ән шырқап, бимен жырдан шашу шашты. Ал балаша қуанып, көңілдері көтерілген қариялар ерікті жастарға ризашылықтарын білдіріп, тілектерін жеткізді. Руслан Гумар, Айбек Қалымов, Атырау телеарнасы.